Әйел азаматтардың денсаулығы басты назарда. Өңірде сүт безі ауруларын алдын алуға байланысты 10 күндік жүріп жатыр. Дәрігерлер аса қауіпті дерттен сақтану үшін әйел адамдар мамолог мамандарға көрініп тұруы тиіс дейді. Сондай-ақ, биыл жүргізілген скринингтік тексерулер нәтижесінде теріскейлік 31 әйелдің кеуде безі сырқатына шалдыққаны мәлім болды. Әріптесім Ақбөпе Тәңірберген тарқатады. Өңірде қазіргі уақытта сүт безінің қатерлісігі жиі кездеседі. Обырды ерте анықтау маңызды. Өйткені сырқаттың алғашқы сатысында оны емдеу мүмкіндігі арта түседі. Сол себепті 6 жылдан бері облыста скринингтік тексерулер жүргізілуде. Қазан айының басында скрининг бітті. Өйткені халық уақытында келіп, сол маммографияны өтті. Соның нәтижесінде сол табылған аурулар 1308 ауру табылды. Оның 31-і обыр екені анықталды. Қалғандары әртүрлі сол обырдың алдында болатын аурулар. Дәрігерлердің айтуынша, бұл дертке көбінесе 50 жастан асқан әйелдер шалдығатын көрінеді. Бірақ өкінішке қарай қазір жастардың арасында кездесетін болған. Бірақ сирек. Жуырда жергілікті мамандар 11-ші сынып оқитын қыз баланың қатерлі ісік дертіне душар болғанын анықтаған. Дәрігерлердің дер кезінде араласуынан бойжеткен қажетті ем-домды қабылдап ауруынан айығыпты. Ақ халаттылардың кеңесі бойынша обыр ауруының алдын алу үшін салауатты өмір салтын ұстану маңызды. Неправильное, несбалансированное питание лежит в основе. Майлы, қуырылған және қақталған тамақтарды көп пайдалану, алкогольді ішімдіктерге әуестену және шылым шегу қатерлі ісікке орындырады. Сондықтан аталған жайттардан бас тартып, жеміс-жидек, көкөністі көбірек пайдалану керек. Қазір өңірде қазанның 12-сі мен 21 аралығында сүт безі ауруларының алдын алуға арналған 10 күндік өткізілуде. Айту керек, жыл басынан бері қатерлі сырқаттың салдарынан көз жұмған петропавлдық тұрғындардың саны 12,8% құрап отыр. Ақбөпе Тәңірберген, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.